қазіргі таңда Алатауда дәстүрлі өнер театрында қызметтесіз. Театр жөнінде сұрайыншы. Қазақ театры қандай болу керек? Алдымен армысыздар дейміз. Енді өзіңіз білесіз, Милан қаласында Ла Скала деген әлем мойындаған өнер ордасы бар. Бұл театр неоклассикалық стильді ұстанады, яғни жоғалуға таяған дәстүрді интерпретациялайды. Бұдан бөлік әйгілі Жапон халық кабуки театры бар. Бұл әлемдегі ең көне дәстүрлі театрлардың бірі болып есептеледі. Бұлар неге айтып отырмын? Мысал ретінде алынған екі театрда сол ұлттың өзіне тән тұтас болмысын көрсете алады. Ал бізде қалай? Жалпы қазақтың кәсіби театр өнерінің қайнар көзі халық шығармашылығынан басталады. Ән айту өнері, шешендік өнері, ақындар айтысы, әдет ғұрып, тұрмыс салтқа байланысты, бет ашар, шілдехана, жоқтау, ойын сауыққа қатысты, алты бақан, ортеке, қиыннан қисын табар, тапқырла, жиренше, тасша бала, халықтың дәстүрлі ой санасы мен терең байланыста деп Алатау дәстүрлі өнер театрын айтар едім. Бұл театр дәстүрлі нормативтік және тәжірибелік ізденіс негізге алады. Осы орайда айта кететін нәрсе, бұл театр ұлттық мәртебеге лайық деп ойлаймын. Кесек талантты ел аузында құрметпен айтылатын Ринат Зайытовтың басшылығындағы Алатау дәстүрлі өнер театры қазіргі таңда ұлттық театрға сай жұмыс істеп жатыр. Енді 2 жыл бұрын Станиславский жүйесі емес, қазақ ұлттық театр өнері жүйесі қажет деген мақалам шыққан болатын. Әрине, қазақ театрында тұтас дәуір жасаған Жұмат Шанин, Әзірбайжан Мәмбетов, Нұрмақан Жантөрин және тағы басқаларының болғанын білеміз. Станиславский жүйесінің қазақ театрының қалыптасып дамуына ықпалы зор. Дегенмен де қазақ театрының қазіргі қазақ театрына көркемдік эстетикалық ізденістер мен идеялық төңкерістерден бастап техникалық жаңалыққа көрермендермен байланысқа түсудің жаңа түрлері қажет. Ол үшін ең алдымен қазақ ұлттық театр өнері жүйесі деген ұғымды қалыптастыруымыз керек. Яғни сахналық шығармашылық теориясы мен методологиясын модернизациялау. Бұдан бөлік ойлау тәсілінің өзгерісі театрдағы постмодернизмді қалыптастыру. Және тағы бір маңызды мәселе дәстүрлі өнер, жыр, ұлттық бағыттағы драматургиялық шығармалардың қатарын көбейту. Мысалы, Иран ғайып ән мұхитты жазды ғой, Мұхтар Әуезов болса, Айман Шолпан жыры негізінде Айман Шолпан пьесасын жазды. Менің ойымша қазақ театры осындай бағытта болу керек.